Саламатсыздар ма окуучулар, 7-чи сынып алгебра китабынын 5-тин 131-чи эсебин чыгарабыз. Көбөйткичтерге жүктөмдөр делинген, олай болсо биз 1-чи эсебимизден баштап чыгарайык. 1-чи эсебимизде квадраттарды мен бир жак чагалайын, жана де мына экөөн бир жак чагалайын, я. А квадрат минус b квадрат болот. Келеси жакшамызда а минус b болот. Бунун алды неге минус болуп кетти деп ойлоуларыңыз мүмкүн, себеби жакшанын алдында минус бар, минус менен минус бизге плюсту береди. Тең. Енді қайтеміз келесте, бұл бізде формулайы а минус б, және де а плюс б деп жазылады. Минус а минус б. Енді біз қайтеміз, екеуінің де алдында а минус б, а минус б бар болғандықтан, жақшаның алдына шығарамыз ортақ көбейткішті а минус б-ны. Сол кезде біздің келесі жақшамызда қалады, а плюс б қалады, минус бір болады. Бұл міне осылай көбейткіштерге жүктейміз. Екіншісі, а квадрат минус б квадрат плюс а плюс б. Дәл бірінші есеп сияқты шығарамыз. Мына екеуін бір жақ шағаламыз, мына екеуін бір жақ шағаламыз. А квадрат минус б квадрат плюс а плюс б. Бұл бізде формулайы а минус б, а плюс б деп жазылады. Қосылған келесі жақшамыз а плюс б. Екеуінде де ортақ көбейткіш а плюс б, а плюс б бар болғандықтан біз жақшаның алдына а плюс б-ны шығарамыз. Сол кезде келесі жақшамызда қалады а минус б қалады және де плюс бір қалады. Осылай, келесі үшінші есеп. Үшіншісі жоқ па? Қалай, мына жағында қалып кетті ма? А, мына жағында қалып кетті. Үшіншісі. X куб минус x квадрат y минус x y квадрат плюс y куб. Бұл жерде мен кубтарды бір жақ шағалайын, қалғанын бір жақ шағалайын. Яғни, x куб плюс y кубты бір жақ шағалам. Ал келесі жақшамызда неге болады? X квадрат y плюс x y квадрат. Мына тұрған x y квадраттың алды неге плюс болып кетті деп ойлауларыңыз мүмкін, себебі жақшаның алдында минус бар, минус пенен плюс бізге минусты береді. Тең. Бұл бізде формулая жазатын болсақ, x қосу y болады. Келесі жақшамызда x квадрат қосылған, x y қосылған y квадрат болады. Минус. Бұл жерде екінші жақшамыздан біз x, y-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады. Сол кезде бізде қалады жақшаның ішінде x қосылған y тең. Екеуінде де ортақ көбейткіш x қосу y, x қосу y бар болғандықтан біз қайтеміз жақшаның алдына x қосу y-ті шығарып жібереміз. Сол кезде бізде қалады x квадрат қосылған x, y қосылған y квадрат минус x, y. Енді ортақ ұқсас мүшелерді қосамыз. Е, мына жерде x пен y біреуі минус, біреуі плюс болғандықтан жойылып кетеді. Сонда бізде қалады x квадрат қосылған y квадрат. Үшіншісі осылай екен. Жақшаны жауап қалдырайын. Келесі бізде төртіншісі. А куб қосылған а квадрат б минус а б квадрат минус б куб. Бұл есепте де біз мына екеуін бірге бір жақ шағалам, қалған куб дәрежелі өрнектерді бір жақ шағалайын. А куб минус б куб. Келесі жақшамызда болады біздің а квадрат б минус а б квадрат. Бірінші жақшамызды формула бойынша жазатын болсақ, а минус б, а квадрат плюс а б плюс б квадрат болады қосылған. Екінші жақшамыздан біз а б-ның жақшаның сыртына шығарып жіберсек болады, сол кезде жақшаның ішінде қалады а минус б. Енді біз қайтеміз, екеуінің де ортақ көбейткіші а минус б, а минус б бар болғандықтан жақшаның алдына шығарамыз а минус б-ны.
сол кезде келесі шақшамызда бізде қалады а квадрат қосылған а б қосылған б квадрат қосылған а б тең а минус б екінші шақшадан ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ а б-ға а б-ны қосатын болсақ 2 а б қосылған б квадрат а минус б келесі жақшамыз бұл бізде екі өрнектің қосындысының квадраты болады е? Яғни формула. Вот міне осылай шығарамыз. Келесі бізде 4-ті шығардық, е? 4-ті, а енді 5-ті шығарамыз. М квадрат қосылған 2Е мен қосылған n квадрат минус mb минус nb. Бұл жерде біз мына жерде міне формула көрініп тұр иә. N қосылған m қосылған n-нің квадрат, яғни екі өрнектің қосындысының квадраты. Минус mb плюс nb. Нб-ның алды неге плюс болды? Себебі жақшаның алдында минус бар. Минус пенен плюс бізге минусты береді. Тең. Ем қосылған емнің квадраты минус. Бұл жерде жақшаның алдына бұны шығарып жіберсек болады. Сол кезде жақшаның ішінде қалады. Ем қосылған ен. Енді біз қайтеміз. Екеуінің де алдында ортақ көбейткіш. Ем қосу ен, ем қосу ен бар болғандықтан біз жақшаның алдына ем қосу енді шығарамыз. Сонда біздің келесі жақшамызда қалады. 2 дәреженің 1 дәрежесі шығып кетсе 1 дәрежесі алады. Минус б. Вот осылай. Келесі бізде 6-шысы. Xc минус yc минус x квадрат плюс 2xy минус y квадрат тең. Бұл жерде де 2 жақшаға алып жазайық. Мына екеуін бір жақша қалайық. Xs минус Y-сыны. Келесі жақшамызда біз X квадрат қалғандарын жазамыз. Минус 2XY плюс Y квадрат. Неге 2XY-тің алды минус болып кетті? Y квадраттың алды плюс болып кетті деп ойлауларыңыз мүмкін. Себебі бізде жақшаның алдында минус бар, сондықтан таңбалары керісінше өзгеріп тұр. Бірінші жақшадан біз ортақ көбейткіш сыны жақшаның алдына шығарсақ, жақшаның ішінде x минус y қалады. Минус екінші жақшамыз бұл біздің екі өрнектің айырмасының квадраты болып тұр. x минус y-тің квадраты. Тең. Енді біз қайтеміз. Екеуінде де ортақ көбейткіш x минус y бар болғандықтан жақшаның алдына x минус y-ті шығарамыз. Сонда бізде келесі жақшамызда қалады с минус 2 дәреженің 1 дәрежесі шығып кеткен кезде x минус y болады. X минус y, c минус x плюс y болады. Неге плюс y болды? Себебі жақшаның алдында минус бар. Минус пенен минус бізге плюсті беріп тұр. Вот міне осылай шығарамыз. Өте жеңіл есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.